Шымкентте уақытында тапсырылмаған 5 бірдей әлеуметтік маңызды нысанның құрылысы қайта қаржыландырылды. Бұл жолы бюджет ақшасының мақсатты жұмсалуы мен жұмыс барысын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері бақылауда ұстайды. Тексеру жүргізіп, талдау жасайды. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан тарқатып айтады. Адырбеков атындағы көше тәулігіне 5000-дай автокөлік өткізуге қауқарлы, алайда жол құрылысының 5 жылдан бері аяқталар түрі жоқ. Алғашқы мердігердің ісі шала болып, сот шешімімен жұмысы тоқтатылды. Ал одан кейінгі компанияның жұмысына топографиялық түсірілімнің дұрыс жасалмағаны кедергі келтірді. Салдарынан нысанды пайдалануға беру мерзімі желтоқсан айына ауыстырылып, жобаның бастапқы құны қымбаттаған. Мердігерлердің жұмысына кедергі келтірмей, біздер осы жұмысты мониторинг жасайтын боламыз. Біздің негізгі мақсатымыз бұл ұзаққа создырмау және бюджеттің бағасын көтермеу, бюджеттік қаржыны талан-таржыға салуға жол бермеу болып табылады. Сонымен қатар сыбайлас тәуекелдерін жоққа шығару, қылмыстық схемаларды жоққа шығару. Ұзаққа созылып кеткен құрылыстарды бақылауда ұстау туралы шешім агенттік жанындағы қоғамдық кеңестің көшпелі отырысында айтылды. Елімізде дәл осындай 156 нысан болса, оның 5-еуі Шымкентте. Ақжар қосалқы станциясының құрылысы да 4 жыл бұрын басталып, кейін тоқтап қалған. Ақыры нысанды тапсыру мерзімі келесі жылға ауыстырылды. Салдарынан бизнес нысандары мен 50 мыңға жуық тұрғын сапалы электр жарығынан қағылды. Аумақтық департамент өкілдері инфрақұрылымдық жобалар бойынша құрылысы ұзаққа созылған 5 нысанға мониторинг жүргізіп жатыр. Олардың қатарында Қонаев атындағы даңғылдың жалғасы мен Тұран шағын ауданына инженерлік инфрақұрылым тарту жұмыстары бар. Тиісті мониторинг жұмыстарына сыбайлас жемқорлыққа қарсы еріктілер жобасының қатысушылары да жұмылдырылды. Белсенді топ өкілдері бір жылда біраз тәжірибе жинаған, мемлекеттік сатып алу порталына жарияланған тендерлерге талдау жасап, заңсыздықтарды алдын алуға көмектеседі. Бұл тәжірибе нәтижелі екенін көрсетіп отыр. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы төзбестік ахуалын қалыптастыруға, немесе мониторинг жасай отырып заңбұзушылықтар анықтауға, қоғамдық бақылауды күшейтуге нәтижелі инструмент екенін дәлелдеп отыр. Жергілікті атқарушы билік өкілдері мемлекеттік қызметтерді электронды форматқа көшіріп, ашықтықты қамтамасыз етуге мүдделі. Автоматтандырылған жүйе сыбайластықты жойып, саланы жетілдіруге мүмкіндік береді дейді. Әкімдік өз тарапынан көрсететін 166 мемлекеттік қызмет бар. Соның 157-сі бүгінде автоматтандырылды, екеуі осы жылдың соңында автоматтандырылды бітеді. Сөйтіп, кезең-кезеңмен жалпы барлық қызмет түрлеріне автоматтан түрде қызмет көрсетілетін болады. Бұл бірден бір және сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін жоюға, оны азайтуға ықпалын тигізеді. Әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысына жүргізілген талдау нәтижесі алдағы уақытта жарияланады. Сала мамандары бұл орайда кәсіпкерлердің де заңды құқығын қорғауды ұмытпақ емес. Бизнеске жол жобасы аясында 1000-нан аса кәсіпкердің мәселесі шешімін тапқан. Департамент өкілдері 100-ден қылмыстық іс тіркеп, 80 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкент.